Ағымдағы жылдың бірінші қазанында Астана және Алматы қалалары мен еліміздің 14 облысында сенат депутаттарының кезекті сайлауы өтеді. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте мәлім болды. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Қуандық Тұрғанқұловтың айтуынша, саяси науқан жанама сайлау құқығы негізінде жасырын дауыс беру арқылы өтеді. Яғни дауыс берушілер ретінде сайлауға тек мәслихат депутаттары қатысады. Ал үміткердің жасы 30-дан асқан, жоғары білімі бар, әрі жұмыс өтілі кемінде 5 жыл болуы керек. Сондай-ақ сенат депутаттығына кандидат соңғы 10 жыл көлемінде Қазақстанда, ал кейінгі 3 жыл бойы дауысқа түсетін өңірде тұруы шарт. Сенат депутаттығына кандидат тиісті облыстағы мәслихат депутаттарының 10%-ның қолдауына ие болуы тиіс. Екіншіден, ұсынылған кандидаттардың әрқайсысы орталық сайлау комиссиясының арнайы шотына депозит ретінде 300 мың теңгеден кем емес сайлау жарнасын енгізуі қажет. Үшіншіден, үміткер мен оның жұбайы салық органдарына өз табысы және мүлкі туралы декларация тапсыруы тиіс. Айта кетек, кандидаттардың сыну 31 тамызға, ал тіркеу 11 қыркүйекке дейін жүргізіледі. Үміткерлердің үгіт жұмыстары 12 қыркүйек пен 29 қыркүйек аралығында өтеді. Дауыс беру мен дауыстарды санау бір күн ішінде, яғни 1 қазанда болады. Сайлаудың соңғы қорытындыларын орталық сайлау комиссиясы 7 қазаннан кешіктірмей жариялауы тиіс.